Алматылық тұрғын мұзды суға батқан итті құтқарып қалды. Оқиға таңғы 8-дер шамасында Райымбек Бөкейханов көшелерінің қиылысында болған. Осы маңда жүрген 57 жастағы азамат Есентай өзеніне ағып бара жатқан итті көріп, еш ойланбастан көмекке ұмтылады. Суық суға қарамастан өзенді кешіп, төрт аяқтыны ақыры алып шығады. Куәгерлер оқиғаның видеосын әлеуметтік желілерге жүктеп, көпшілікті мейірімділікке шақырды. Ал Виталий Каринский бос уақытын үй жануарларына қамқорлық көрсетумен өткізеді.